Kasım ауылындағы 200 оқушы құлағал тұрған мектепте оқып жүр. Жыл өткен сайын ғимараттың қабырғалары сөгіле берген соң білеу темірмен шандып тартып тастаған, бірақ оның да қанша тұрары белгісіз. Ұстаздар мен ата-аналар өздері үшін емес, балалардың өмірі үшін алаңдайды. Жоғарыдан көмек күткелі біраз болды, бірақ Қарқаралыдан да, Қарағандыдан да жауап жоқ. Осы ауылға жол түсіп, одан қирағал тұрған Қасым мектебін көріп қамығып қайтқан тілшіміз Ардақ Асылханұлын тыңдайық. Қасым ауылындағы орта мектептің іргетасы 1989 жылы қаланған. Көп кешікпей қабырғалары жарыла бастайды. Себебі әу баста құрылыс орны дұрыс таңдалмаған дейді ауыл тұрғындары. Білім ошағының асты бір кездері терең шұңқыр болыпты. Кейін оны топырақпен тегістеп, үстіне мектеп салған. Ал 2005 жылы қауіп төнген соң темірмен тартып тастайды. Мектептің 4 қабырғасын қазір күні дәл осындай темір құрсаулар ғана ұстап тұр. Бірақ соған қарамастан жыл өткен сайын қабырғалары сөгіліп келеді дейді мұғалімдер. Бұл әсіресе қыс мезгілінде анық көрінеді екен. Қазір енді осыдан күн ысығанда ол қайтадан қалпына келеді, аязда ашылғанын біз байқадық. Бұл фотоға түсіріп, біз жылда-жылда аудандық білім бөліміне хабарлама түсіріп отырамыз мектептің осындай авариялық жағдайда екен. Төбеде плиталар майысып, сонда жағдайлар болды. Осыдан неше жыл бұрын біз математика кабинетінің плиталары екі плита қатарынан майысып, біз үш жыл қатарынан ол мектеп сол класты жауып қойғанбыз. Қауіпті енді, бірақ та енді біз енді қайда оқимыз. Мамандар өткен жылы ғана мектептің техникалық жағдайына сараптама жасап, апатты деген қорытынды шығарады. Құжатта тіпті кешікпей сүрілу қажеттігі де айтылған. Бірақ соған қарамастан қазір мұнда 200-ден астам бала оқып жүр. Ал 70-ке жуық адам жанын шүберекке түйіп, еңбек етуге мәжбүр. Қабырғаны тескен кезде бұлар ешқандай тоқтың жүйесі бар мына жерде. Сол тоқтың бәрін қайтадан істемеген, оны ағытпаған су өтті. Біздің кезінде мына төбеден мектептен төбеден бәрі су өткенде қабырғаны бәрі дымқыл болған кезде мына қабырғамыз дымқыл болған кезде біздің техперсоналдар нелер еден жуушылар қолдарымен мына қабырғаны саса тоқ соғады. Билік басындағылар бұл жағдайдан хабардар. Мұнда жаңа мектеп 2022-2025 жылдар аралығында салынуы тиіс екен. Бірақ 6 ай өтті, әлі күнге құрылыстың жобалау сметалық құжаты дайын емес. Облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасының берген жауабында құжаттың мемлекеттік сараптамасы осы күнге дейін шықпаған. Талат деп айтады, бірақ әлі пайыздысы дайын емес, тоғанасы дайын емес. Енді биыл салмаса 23-те салады, 23-те салмаса 24-те салады, 24-те салмаса 25-те салады дейді, сөйтіп шегіндіре берді. Жер комиссиясының қорытындысы шықты. Жаңа мектеп, 200 орындық жаңа мектеп салуға біздің тарапымыздан өкім шықты, және кадастрлық номері бәрі біздің қолымызда бар. Сосын жоба жасалды, ол жоба барысында бізге техникалық шарттар жасау керек болды. Ол жарыққа және байланысқа және су жүйесіне. Ол құжаттардың бәрі қазір біздің қолымызда дайын, әзір. Тек қана ақша бөлінуін ғана күтіп отырмыз. Мамандардың айтуынша, екі қабатты жаңа мектеп салу үшін шамамен 1 миллиард теңге қаражат қажет. Бірақ ол қашан бөлінеді, әзірге белгісіз. Ал ауыл балаларына апатты мектепте оқудан басқа амал жоқ. Ардақ Асылханұлы, Сайран Аханбаев, Зарина Зулпухар, хабар 24, Қарағанды облысынан.